Шымкентте мүгедек балаларға арналған бірегей орталық ашылды. Онда келушілер тегін ем қабылдап, мамандандырылған кабинеттер мен жаттығу залында жалпы физикалық жағдайын нығайтуға мүмкіндік алады. Қызмет көрсету орталығына өз еркімен 700 адам жазылған. Сарапшылардың айтуынша балалардың талпынысы мен құштарлығы жақсы. Бұрын осында ем алу үшін ата-аналар басқаларға сабылуға мәжбүр болатын. Енді барлығы бір жерде. Осындай қызмет түрін пайдалану үшін бір ғана жеке оңалту бағдарламасын көрсету жеткілікті дейді мамандар. Ендігі арман науқастардың ауруханаға орналасып, толығымен ем алуына жағдай жасау. Осы орталықта бүгінгі таңда 32 бала қызмет алайын деп жатыр. Соларға 10 медициналық маман және 5 педагог мамандары қызмет етейін деп жатыр. Сонымен қатар бізде Монтессори кабинеті бар, және сенсорлық кабинеті бар. Олардың бәрі баланың ой өрісін, ой зердесін ашуға сондай мақсатта ашылған.